Елбасының «Олы даланың жеті қыры» атты мақаласында Қазақстан алма мен қызғалдақтың отаны екендігі айтылған. Ал бүгінде көктем көркі саналатын қызғалдақтарымыз қызыл кітапқа еніп саны азайып барады. Мұны ескерген Сырдария Түркістан мемлекеттік өңірлік табиғи паркі «Парктер шеруі 2021» экологиялық акциясын ұйымдастырды. Боралдай филиалында өткен акцияның басты мақсаты тұрғындарды табиғи құндылықтардың бағасын білуге шақыру. Сырдария Түркістан мемлекеттік өңірлік табиғи паркының Боралдай филиалына 36 000 гектар ерекше қорғалатын табиғи аумақ бекітілген. Мамандар жыл сайын жүргізілетін жұмыстардың арқасында қызыл кітапқа енген өсімдіктер мен жануарлардың қатары көбейіп келе жатқандығын айтады. Соңғы жылда өңір мақтанышы Қаратау арқарының да саны артқан. Біздің филиалдың негізгі мақсаты осы бекітіліп берілген жердегі өсімдіктер дүниесі мен жануарлар дүниесін сақтап, оның көбеюіне жағдай жасау. Бүгінгі таңда біздің мақтанышымыз Қаратау арқары 80 басының айналасына жетіп қалды. Жыл сайын төлдеу науқанында бақылау қадағалау жұмыстарын күшейтеміз. Осында тұрақты түрде төлдеу жағдайларын байқап отырмыз. Соңғы жылдары өзге де аң құстардың көбеюі динамикасы байқалады. Жақында ғана елімізде алғаш рет лала гүлдерінің фото көрмесін ұйымдастырған табиғи парк бұл жолы Шаян, Көктерек, Кеңес және Ақбастау Боралдай аумағына, сондай-ақ туристер мен демалушылар көп шоғырланатын Ақмеш дүңгіріне барып түсіндірме жұмыстарын жүргізді. Сондай-ақ қызыл кітапқа енген қызғалдақты жұлғандар қатаң жазаға тартылатындығын ескертті. Бұл қызғалдақты жұлған азамат қылмыстық жауапкершілікке тартылады. Яғни әрбір жұлынған қызғалдақтың түбі үшін 0,5 айлық есептік көрсеткіш залал мөлшері қарастырылса, жауапкершілігін айтып тұрсақ, ол қылмыстық кодекстің 339 бабына сәйкес бағаланады. Яғни 3,000 айлық есептік көрсеткіш айыппұл төленеді деген өзге де санкциялар бар. Сондықтан біз осы Бәйдібек ауданы аумағынан қызғалдақтарды заңсыз жұлмауға, өзге де қызыл кітаптағы аң құстарға тимеуге алдын ала осы үгіт насихат жұмыстарын жүргізіп отырмыз. Ұйымдастырушылар тұрғындар арасында бүгінде табиғатқа деген дұрыс түсінік қалыптасқандығын айтады. Акция барысында кездескен демалушылар қызғалдақтарының бағасын біліп, аялау керектігін айтты. Бүгін міне қызғалдақтардың бәрі жайқалып, керемет гүлдеп тұр екен. Біз бұны негізі жұлмаймыз, бала шағамызға да айтамыз, жұлуға болмайтынын. Бұл қызыл кітапқа енген гүл. Біз осылай жылда тамашалағанымыз қалады ғой, гүлді жұлып тастаса ол ешқандай не болмайды. Біз бұны переживать етеміз, жылдан жылға бұлай қалмай да қалама деп қорқамыз кейде. Сол үшін табиғатты аялайық, күтейік. Айтып өтейік, экологиялық акция алдағы уақытта да өз жалғасын таппақ. Қызыл кітапқа енген айрықша қорғауды қажет ететін қызғалдақ Түркістан облысының символы іспеттес, сондықтан оны қорғау әрбір азаматтың парызы. Бәйдібек ауданынан Перизат Ортайгүл, Маржан Молдадос, жаңалықтар.